Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яхшы болсын, бәл юлдаслар. Заман сөйле 13 сәт 10 дакика. Басылаймы біздің ата-бабаларымыздың яңырағы деп аталған біздің радио беруімізді. Бәлі юлдасылар сөйле тыңлаңыз Муса Курманалиевтің «Біз қыпшақ» деген ятлауын. Біз ноғайымыз десек те, ноғай туыл біз қыпшақ, қыпшақлығымыз ақылай историяға қарасақ. Әше бізге ноғай ат қайдан келі тағылған, дұрыс қыпшақ атымыз неге бізден ойылған. Монголиядан Чингисхан, өктем залым бек яман, дүния халқын қолға алып, бой сындыруға ойлаған. Баслар кесіп қан ішіп, қанлы соғыс ол етіп, көп елді қолға алған еңген елін ем халқын. Еңіп түрлі ерлерді олары пайлап алған, ноғай деген батыры қыпшаққа ие болған. Соннан алы қыпшаққа ноғай деп ат тағылған, қыпшақ аты сөлінмей соңында мұтып қалған. Көплеген өмірлер халқымыз айлақ бай фольклор шығармаларын, айтуларын, тарихларын, ертеңгілерін сақлап, сөлеге дейін жеткізген. Бұлайда айтып озбаға тиісті, ноғай халқының ең де бай, ең де әлемет эпосы бүтін де белгіленген. Ноғай эпосының байлығын сақлауға номай үлістілерін, оның еушілары, ем сақлаушылар кіріскенлер. Сол көплеген еушілардың ішінде белгілі ноғай ярықландырушысы Абдулхамид Шаршембиевич Жәнібеков, оның қызы София Абдулхамидовна Жәнібекова Калмыкова, Қарашай Шеркеш Әлімі Тергеу институтының әлімі құлықшысы, белгілі әлім Әшім Имамаземович Сикалиев. Олардан басқа белгілі әлімлер Шарапов, Хацко, Рудановский, Архипов, Османов, Семенов, Радлов, Самойлович, Фалев, Жирмунский. Ноғай бәтірлерге бағыслаған ерлар қазақ халқының эпосында да белгілі орынды тұтады. Айлақта бек сосы ноғайлы жырларды еуді қазақ әлімлерінің ішінде бірінші болып Чақан Валиханов, сондай болып Мұрын Сингербаев, ән басқалар белсіліні кәрлегенлер. Ноғайлардың табырықлары 14-ші, 15-ші, 16-ші өмірлерде түзілгендер. Олардың эпослық қасиетлері бар. Олар ұйқастырған ятлаулар кебінде түзілгендер, ем ауызлама халық яратушылығына кіреділер. Сосы шығармаларда халықтың әдетлері, яшау келбетлері, ақыл-ақыламығы ашық көрсетілген. Эпослар филологиялық, ем тарихлық яқларынан да икон қызықлықты тудырадылар, деп язған 19-ші өмірде яшаған қазақ ярықландырушысы Чоқан Валиханов. Ноғай бәтірлерінің ерлары қазақ эпосына қайтып кірген екендер. Сосы сұрауға явапты қазақ әлімлерінің айтқанларынан келтіремен. 16-ші өмірдің 50-ші еларында ноғай ордасында билер бірі-бірімен табан тіресіп, Юсіп Россияға қарсы болып, Исмаил Россиямен елдаслық ізлеп, әрі сүріс болған. Сосы ұзаққа созылған күрес Юсіптің өлімімен 1555-ші елда февраль айында құтылады. Сол заманда Исмаилдың политикасын яратпаған көп ноғай мырзалар өз әдемлерін алып қазаққа кетеділер. Қардашыларымның көбісі қазақларға шығып кетіп, сөйле менім өзіммен яуласып қауға етеділер, деп язған Исмаил Иван Грозныйға 1557 елді. Міне сол себептен де ноғай ордасының белгі билері мен мырзалары Мұса, Жаңбыршы, Мамай Орақ, Алшы, Исмаил, Қазы, қазақ эпосының геройларына айланадылар. Бұл жерде біз қазақлар мен ноғайлардың ұзақ заманның бойында алтын ордадың құрымында бірге болғанын, екі халықтың бірлігінің 16-шы ғасырында дейін үзілмегенін, біздің фольклорымыздың, әдебиетіміздің түп тамыры ортақ екенін тағы да еске саламыз, деп жазады Мұхтар Мағауин өз кітабында. Ноғай мен қазақлардың қалай айырылғанын, ноғай қазақ айырылуы, Орманбет өлгенде, онсан ноғай бөлінгенде, деп қазақ халық ерларында сөйледе домбыра соғып ерлайды.
Жылау, жылау, жылау күй, жылаған зарлы мыннан күй. Қазақ па ноғай айырылды, қазақ сартқа қайырылды. Ноғайланның ақ елі күнгіндетін қайғырды, қара қыпшақ қопланды, қара орнан айырылды. Ел қанаты қайырылды, зор күн туды, зор күндер, кетті күлкі мол күндер, жылау меннен қоштасу, келер ме қайтып ол күндер. Соңғы жылдарда Қазақстанда батыр ерлеріне бағысланған көплеген шығармалар, кітаптар баспаланғандар. Олар тарихта болған эпостағы белгілі адамдар үстінде тергеу құлықларын өткереділер. Жұбаназар Асанов Қазақстанда белгілі әлім. Ол Ноғай Қазақ эпосларында болған батыр ерлерін жинайды. Тергеп қарап, оларды тарихтың бетлері мен айқастырады. Сол ұзақ өмірде болған яшауды турасынан көрсетеді. Сонымен біргесіне Ноғай билерді, Ноғай мырзаларды, Ноғай бәтірлерді даңқылайды. Сол мақылада ол 16-шы өмірде яшаған Орақпан Мамайдың ақында язады. Олар Ноғай ордасының күшлі мырзалары болғанлар, эпос ерларына кіргендер. Тарихта із қалдырғандар. Бірер қазақ бұлақларында Орақ, ол Юсіптің ұлы, Исмаил беге қарсы тұрған ағасы Мамай, белгілі бәтір әскершісі. Мамайдар болсалар, Ноғай тарихында бір неше мырзалар болғанлар. Ең де белгілі Мамай мырза, ол 14-ші өмірде яшаған Алтын Ордадың ханларына қарсы тұрған тарихта белгілі із қалдырған. Ол Ноғай халқының бір деген әскершісі болған. Бәлі юлдастар, сөйлесіз тыңладыңыз Ануар Алабердовтың тағы да бір фольклор қазынасы ақында деп аталып жазылған оның мақаласын. Қара йылға бойында, сары ярдың жолында, Ноғайымның әскері шонтықырға шыққанда, алты арба Ноғайды яулар құрсап алдылар, ян яқлатып қалмықлар, қазақлар маншаптылар, сақла сен елімді, арслан бекей, мың қалмыққа жүз қыпшақ. Білеклерімде екі бұшақ, Евермесін олардың янын алмай. Ел айттырған найманы, яу қайтарған қоңыраты, қайсынымды айтайын, қор етпес барақайы. Батыр елдің балалары, Ноғай елдің ұлары. Бірлік болса арада, қорлармыз біз яуларды, сақла сен елімді, арслан бекей. Мың қалмыққа жүз Ноғай, ақыс түркпен қарағытай, евермесін олардың янын алмай. Шықсын қара сұланы, келсін байы сұлары, бағысыласын соғысқа сейтлердің қартлары. Бодрақ Көбек мырзасы жылқы атын аямасын, сат өмірдің ұстасы қылышларын қайрасын, сақла сен елімді, арслан бекей. Бұлғар құмы құйсынлар бір шемекей, мың қалмыққа жүз қыпшақ, білеклерінде екі бұшақ, қара йылға манақсын яудың қанлары. Жымақұлдың егіті ызынан сүріп барсын, Утағомның пелуаны яудың белін суырсын, атлы шапсын күміге кең яйылған шүлікке. Ноғайымның әскері ян аямас бірлікте, сақла сен елімді, арслан бекей. Мың қазаққа жүз Ноғай, ақыс түркпен қарағытай, евермесін олардың янын алмай. Керайтлер келгенде яудың спаты аусар, Мамбетұлы ел бұға елке тамыр шатлатар. Яйды тартса жымайы, тасты бұзар оқлары. Қамбар батыр ер тарғыл айттырылған ұлары, сақла сен елімді, арслан бекей.
мықта юз қыпшақ, білеклерінде екі пышақ, елермесін олардың янын алмай. Бәлі олдастар, сөйлет тыңлаңыз Ахмат Арслановтың Ноғай халқымыздың бірлігіне бағысланған «Онсан болған Ноғайым» деп аталған асарын. Күн туарың ана еділ елғадан, күн батарың етіп манан елғаға, сырт япсырың еткен орал тауларға, құбылаң болса қап тауларға байланған, қара деңіз толқынман айқасып, Каспий деңіз толқынман байласқан. Яйлау қыслау сайлаған, тоқтамыз қанды қор етіп, едіге ата бабамыз Ноғай деген ел құрған. Ойсындырып дұшпанды, дештен Кипчақ шөліне, ие болған, ер болған, онсан болған Ноғайым. Елқы сақлап, арқан таслап, құнан ұслап, дөнен сайлап арғымаққа ер салған, ат үйреткен жігітлерін қопландырып, бәтірлерін атландырып. Арқан таслап, яу ұслап, арғымақтың ян басына яу сүйреткен онсан болған Ноғайым. Елқы сақлап, бие сауып, қымыз ішкен, атсыз қалған яяу дұшпан еңілгенде, өз құнасы өзіне деп, өмірі болса құдайда деп, яу құнасын ақпан кешкен онсан болған Ноғайым. Едіге ата бабамыз дүниядан кешіп кеткен соң, едіге құрған еліңді елік сүріп өз қолыңа алдың ма? Яде болса мырзаларың, байларың е шығып еліңнен, төре болып өзіңе қара қайғы қара болып ендірді ме ярқыраған жүзіңе? Онсан болған Ноғайым. Едіге құрған еліңе, яйлау құсал еріңе, Муса бидің уылы Исмаил мырза қызғанмай, Юсып деген ағасын қан төктіріп өлтіріп, өз қолына билікті қанлы қолман алған соң, ел қайғысын ол өзі дереже таққа сатқан соң, егітлерден сайламай, бәтірлерін сыйламай, дұшпанларды дос етіп, дос деген яу еттіп, бәтірлерін егітін дұшпанларға қор етіп алшы Исмаил, Исмаил, Мұсадан қалған билікті өз қолыңа алдың ау, онсан болған Ноғайым. Өріккен қойды бөліндің, қыраладың адастың, көздері өткен яуларға бозлауық болып яу алмай, айырылып еділден Ноғай деген еліңе еркек ие бола алмай, яулар қуып сен қашып, ял алуға, ұтылауға зәр болдың ау, онсан болған Ноғайым. Мырзаларың, билерің дереже таққа таласып, халық язығын ойланмай, яуға яуап қайтармай, ит қорлыққа қалдың ау, онсан болған Ноғайым. Аулақ іздеп, ер іздеп, көтеріліп жұртыңман, аз ғана қай мүлкіңді кенелерге толтырдың, ясың мұнан қартыңды кенелерге олтыртып, жалғызлықтан қорлықтан қардақ туған сайласып, қара деңіз суының толқынымен айқасып, түркілер туған қардақ деп, түркілерден тіреу болар деп, кәріп болған қара халық түркілерден ел құрмаға, ерінен көшіп кеттің ау, онсан болған Ноғайым. Ерлесе алмай ят елде, ел құра алмай түркілерде, қиынлықлар арқаңа бітпес яра салғанда, ата йұрттан тентіреп, өксіз етім қалғанда, түркілерден деген елдерден, туған өскен жерлердің уы болса балдай деп, яуы болса достай деп, ата ердің елімен арқа яра бітер деп, дештен Кипчақ шөлінде жігітлерің мұрадына етер деп, қайтқан малда қайыр деп, қара Ноғай шөліңе, қобан деген еліңе, қорланып қайтып келдің ау, онсан болған Ноғайым. Деңізде едің көпліктен, мыңлап баттың деңізге, азайып көл болдың ау, онсан болған Ноғайым. Мен тілеймін, тілеймін, ел қатерлі болсын деп, сүрінгенге тіреуміз, кәріпке қолды созайық, мүйістен аяқ шалмайын, намарттыққа қалмайық, көлден шандық болмайық, есімізде сақлайық, шөліміз бізім, кемеміз, кемедегі өзіміз, бір болсын ау дайым да, тілегіміз, сөзіміз.
Сөйлі тыңлаңыз Тамара Дышековадың бір-екі ятлауларын. Босағада қыс ерекке соғады. Нәлеме табиаттың бұшағы, еллер есіп, яңғыр мұнан қар явар, сонда екен қыс күнінің нышаны. Басқа дүния терезенің артында, әрі-бірі үреділер адемлер, терек түпте ит құнысы болтырған, язықсынып озадылар бірерділер. Бір заманда біреудің үйін сақлаған, қартайғанда керек беді иесіне, тас үрекілі адем болған көресің, көріп оның қарасаң деш бетіне. Явағасы елітпайды кәріпті, тілсіз айван көздерінде қайғысы, аты елі енді оның қаңыма, аш болғаннан іші-іші ябысқан. Күнәлідей озғанларға қарайды, кесек өтпек тасламайды, еш біреу қар явады, тоқтамайын явады, кәріп итке қарамайды, еш біреу. Алыстағы бала шағым. Бала шағым алыстағы түсімдей, ялғыз қалсам сол күнлерді ізлеймен, юқлағанда анам маға иіліп, юмсақ қолын мен бетімде сеземен. Арағанын сезе едім бірерде, тек қынжынып айтқан сөзін естпедім, қиынлықты балаларым көрмесін,
деген ойын көздерінде естедім. Бала шағым алыстағы түсімдей, балтатып таба мәжек егеміз, ақшылық елдің зілдей ауыр күнінде ет сорпадай нәртік үйге ішкенміз. Бала шағым алыстағы түсімдей, аштан бізді қор етпеді анамыз, бүгінгіндей көз алдымда сүлдері, кеттің анам деп ауриды янымыз. Бала шағым алыстағы түсімдей, мен мұтпайман ақыл сөзін анамның, бақы қалмас бұ дүниеде бір әдем, есте қалсын сұқландырған ақылың. Қайда кетті яслығым? Қартаяды дүмілемішем сеземен, әуілгінше сыйдам туыл қолларым, қырау туыл ақ қар яуған басыма, құйылады үрпек менім шашларым. Бір заманда ботлашықтай бетімде аямайын юрсқан тыртықлар, сиреклеген қасларым ман кірпікілер, нұр енмейді күнәрсіз болған ұртылар. Қайда кетті шауып жүрген күндерім, көздерімнің нұры неге сөнеді, яслығымның ярасығы тайыпты, қуанышлы күлкі менен кетеді. Сақламадым қартлық шауып етер деп, ден соқпайды ешбір затқа көремен, жүрек шанышы буындыларым ауырса, кеттің яслық деп өкініп сөйлеймін. Бәлі ұлдасылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.